Ауыл ел бесігі жобасы аясында Байдыбек ауданы Шамбыл елді мекенінде 6 көшеге абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде көшелерге асфальт төселіп, аяқ жолдар мен суағарлар салынды. Бұдан бөлік көшелерге жарық шамдар орнатылып, тұрғындарға жағдай жасалды. Жалпы Байдыбек ауданының ахуалы туралы әріптесім тарқатсын. Еліміздегі ауыл ел бесігі атты жобаның мақсаты Шалғай ауылдарды аудан стандартына сай, әрі модернизацияға лайық етіп, жаңа бір деңгейге көтеру және ауыл көшелерін абаттандыруға бағытталған. Қазіргі таңда ауылдық жерлерде шешімін табуды талап ететін бірқатар мәселелер бары жасырын емес. Мәселен, еліміздегі ауылдардың басым көпшілігінде көшелерді жарықтандыру, асфальттау және білім беру, денсаулық сақтау нысандарына жөндеу жұмыстарын жүргізуге қатысты мәселелер туындайды. Сондықтан бірінші кезекте қолданыстағы мемлекеттік бағдарламалар мен ауыл ел бесігі жобасы есебінен ауыл инфрақұрылым жаңғыртуға жұмыстар жүргізілуде. Бүгінде аталмыш бағдарлама Байдыбек ауданында да жүзеге асып, ондағы Жамбыл елді мекендегі 6 көшеге абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Атап айтар болсақ, Құнанбаев атындағы және Жағалау көшелерін асфальттау төселсе, Кертайұлы, Айнақожаұлы және Шоқан Уәлиханов көшелеріне аяқ жолдар мен суағарлар салынды. Сондай-ақ, құрылыс жұмыстары жүргізілген көшелерге Бейбітшілік көшесін қосқанда 6 көше толықтай жарықтандырылып отыр екен. Осы қазіргі таңда ауыл ел бесігі жобасы аясында Жамбыл елді мекенінде 6 көше орта жөндеу жұмыстары жүргізілді. Керек болған биылғы жылға 2022 жылға сол жүргізілу жұмыстары аяқталу үстінде. Қазіргі таңда біз тұрған жеріміз Кертайұлы көшесі. Бұл көшеде 2-2 шақырым жолға аяқ жол, суағар, көше жарықтары орнатылу керек болған. Ол жұмыстармен аяқталып тұр. Бұл жұмыстар бойынша бізге 3 жыл мерзім ішінде қауіптер анықталған жағдайда қалпына келтіріп беріледі. Жалпы осы. Жалпы Жамбыл ауылындағы 6 көшенің 2-іне асфальт салу жұмыстары бар. Оның бір көшесі қазір аяқталды, екінші көше асфальт салу үстінде. Биылғы жылы ауыл ел бесігі жобасы аясындағы жұмыстар осы қараша айының аяғында қабылданатын болады. Аталмыш көшелерге құрылыс жұмыстарын жүргізген мердігерлерге тоқталсақ, яғни Абай Құнанбаев атындағы көшеге асфальт салу мен жарықтандыруды Айдай Групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ал Жағалау көшесіндегі асфальт пен жарықтандыруды Асыл құрылыс компаниясы жүргізсе, Кертайұлы көшесіндегі аяқ жол, суағар мен жарықтандыруды Астана Смар жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асырған. Ал Айнақожаұлы көшесіндегі аяқ жол, суағар мен жарықтандыруды Сиқым Мылжа жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізсе, Шоқан Уәлиханов атындағы көшеге Ерасыл құрылыс 2013 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізілген, ал Бейбітшілік көшесін жарықтандыруды Астана автоснап сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүзеге асырған. 2020-2025 жылдары аймақтарды дамытуға бағытталған ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасымен жыл сайын Байдыбек ауданының әр елді мекені қамтылып отыр. Өткен жылдары Алмалы және Боралдай ауылдық округінің елді мекендері қамтылса, бүгінгі күні осы Жамбыл елді мекенінің көшелерін абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Ауылды дамытуға басымдық берілген бағдарламаның аясында атқарылған жұмыстарға Жамбыл елді мекенінің тұрғындары да дән риза. Өткен жылдары тұрғындар тарапынан түскен мәселелер биыл аталмыш бағдарлама арқылы шешімін тауып, елді мекен көшелері көркейген. Ендігі ретте оқушылар мен тұрғындар жарық әрі таза көшемен ауыл ішіне жүре алатын болады. Шапағат Уәлиханқызы, Садыр Абдуманап, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.